Маңғыстауда жыл басынан бері 670 адам Маңғыстау станциясының аумақтарындағы темір жолды кесіп өтіп заң бұзған. Соның 260-тан астамына әкімшілік хаттама толтырылды. Желілік полиция бөлімінің қызметкерлері бұдан өзге де тәртіп бұзушылықтар азаймай тұрғанын айтып отыр. Быйыл Маңғыстау станциясының аумағында поездың 21 рет шұғыл түрде тоқтау дерегі тіркелген. Оның 20-сына үй жануарларының жолға шығып кетуі, ал біреуіне автокөліктің темір жолдан өтуі себеп болған. Тұрғындардың дені темір жол бойындағы қауіпсіздік ережелерін де сақтамайды. Олар арнайы өткелдерді елемей, рельстерді кесіп өтуге әбден дағдыланып кеткен дейді мамандар. Мекеме бар, елді мекеме бар, Дәулет деген. Қызылтөбе деген содан көбісі оқушылар біздің мына Маңғыстау станциясында мектепте оқиды. Сол себептен мына көзір мысалы осы таңда біздің мына темір жол жүк вагондары келеді, пассажирский вагондар келеді. Сол арқылы мысалы адамдар астынан өтеді. Ең басты адам өмірі осындай енді ескертеміз осы темір жолдың арқылы өтуге специально өзінің жолдары бар. Адам байқау керек, себебі мына қазір жас балдар көбісі наушникпен темір жолдың бойында жүреді, қарамайды жан жағына. Бұдан бөлек тәртіп сақшылары көліктегі қауіпсіздік акциясын өткізіп жатыр. Науқан аясында азаматтарға міндетті ережелер түсіндіріледі. Профилактикалық шарада 30-дан астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Мамандардың айтуынша, әсіресе вақтылық әдіспен жұмыс істейтіндер жолаушылардың мазасын алып, қоғам тыныштығын жиі бұзатын көрінеді. Әкімшілік құқық бұзушылықта жаңа вақтыдан келе жатқан және кетіп бара жатқан адамдар көбісі вақтылық ауысым кезінде болады. Сол бойынша, яғни мына вақтының басшыларына ұжымына бір жиналыс жасап осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек, яғни пойызда жол жүріп бара жатқанда жолаушылардың мазасын алмау керек, яғни алкогольдік ішімдіктен ішпеу керек, қоғамдық орында тыныштық сақтап мазасын алмау керек. Қылмыстық кодекстің 294-ші бабы бойынша өзгерістер енгізіліп, яғни 500 мыңнан төмен болған жағдайда олар әкімшілік құқық бұзушылыққа жатады, ал егер одан жоғары болған жағдайда ол қылмыстық кодекске кіреді. Полиция қызметкерлері шойын жолдағы қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін белгіленген аумаққа көпір салу керек деп есептейді. Бұл ұсыныстарын сала жауаптыларына да айтып келеді екен. Алайда нәтиже шамалы. Жалпы Мұнайлы ауданындағы вокзалда 18 темір жол бар. Онда күн сайын 8 жолаушылар және 18 жүк тасымалдайтын пойыз жүреді. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан.